Ол, саламат. Мысалға дейін айлығын алса, например, жұмыс жасап айлығын алса, оның бүткіл 100% алмайды. Алса 50% мысалға деген, тамаққа дегенде, да, например, қалған 50% өзіне жүріп тұрған косметикасына. Косметикасына 50% қалдырамыз. Ертең енді тұрмыс құрып жатсам, өзі, я, өзі беріп отырады анасына. Бірақ мен тапқан ақшам ол өзімде қалады деп ойлаймын. Сол ұсынысқа қалай қарайсыз? Зиянаның ақшасын тиіспей қойсаңыздар, маман екеуіңіз. Өздеріңіз бөліп алсаңыздар, Диана өз-өзіне, балашаға қамына жұмсаса. Болады ол, иә. Бола ма? Болады. Солай келсек шалдала. Иә, бола ма? Иә, Диана ханым, айта кетейінші, өзің жаңа енді жігіт айтып жатыр, ассалаумағалейкум, қош келдің. Жаңа айтып жатыр ғой, енді қыз дайын болса, мен дайынмын деп жатыр ғой, қанша кезде мен енді болашақта көреміз, біздің қыз дайын ба, дайын емес па. Сосын Диана ханым, айта кетейінші, жаңа ақша мәселесінші өз ойымды, иә. Жалпы мен ойымша, ақшаны менің әйелім ұстайды, ашық айтқан кездеші. Дұрыс. Иә. Бірақ Диана ханым, менің әкем әрдайым айтайтын, балам жан қалтаңда өз ақшаң болу керек дейді, ол әйелің ешкім білмейтін деген сияқты. Бірақ та енді шатастырмайық, қазір мен айтайын, пікір талас болып кетуі мүмкін, не үшін әйелін ұстайды деген сияқты. Мен айта кетейін, мысалы сен ақшаны бердің, бір 500 мың беріп қойдың дейікші, Диана ханым, сол 500 мың үйдің шаруасына, андай мұндайға өзін жаратқанына, бірақ та одан бөлек тағы да басқа ақша болады, ол мәшинің ақшасы, жердің ақшасы, квартираның ақшасы, оны мен өзім ұстаймын, Диана ханым. Келісемін, өйткені ер азаматтар всегда наличка, андай запас болу керек. Менің ойымша ең бақытты отбасы әйел қанша ер азаматы қаншама тауып жатқанын білмеген отбасы деп ойлаймын. Өзіне керектігін айтады әйел, ер азаматы береді, ары қарай өз ақшасы өзіне дегенде. Менің ойымды қосып жіберсем, енді жаңа айтып жатыр ғой, әйел ұстаса да еркек ұстаса да кім ұстай алады сол ұстаған дұрыс, бірақ енесі ұстағанды мен өзім қолдамайды екенмін. Өйткені сен азаннан кешке дейін өзің жұмыс жасайсың, бәрібір әйел адам, біз айтамыз ғой, менің ақшам менікі болу керек дейміз да, бәрібір әйел адам болғаннан кейін үйге зат апарасың, бала шағаның жағдайын ойлайсың деген сияқты. Бірақ сенің сонша тапқан ақшасын ол енесі алып алу дегенді мен өзім құптамай дегенмін. Иә, Диана ханым, айта кетейінші, негізі отбасы болған кезде көп отбасы болған кезде көп нәрсе жаңа ұрыс керістің бәрі ақшамен болады, дұрыс па? Негізі менікі қалтада, сенікі ортада деген нәрсе, мәселе ол қате. Отбасы болдың ба, ортақ болу керек барлық нәрсе. Енді жаңағы Даниярдың айтып жатқан пікіріне келсем, ақшаны ұстай алатын адамға беру керек негізінде. Мен мысалы андай ақша ұстай алмаймын, қанша болса құртаға беремін, құртаға беремін. Әйелің ұстай ала ма, әйеліңе бер, бірақ жаңағыдай өзіңнің қалтаңда өзіңе жететіндей ақша алып қалу керек.